Асқа шақыру. Сағынышпен еске аламыз. Адам мәңгі жүрмейді бұл жалғанда, көнеміз ғой тағдырдың салғанына. Көзімізге ып-ыстық жас келеді. Ардақты әке, аяулы ана, қимас бауыр, өздеріңізді сағынып еске алғанда. Жылдар өтті дүниеден өткеніңе, қоштасып бізден мәңгі кеткеніңе, рухтарыңа бас иіп еске аламыз. Амал бар ма тағдырдың өткеліне? Асқар тау әкеміз, атамыз руы Әлтеке дос Бекқұлұлы Ахметжан өмірден өткеніне 25 жыл. Аяулы анамыз, апамыз руы Әлтеке Алмұрат Ербекей қызы Дәніш өмірден өткеніне 26 жыл. Ардақты әкеміз, бауырымыз руы Әлтеке дос Ахметжанұлы Махуат өмірден өткеніне 25 жыл. Жеңгеміз, келініміз руы Қоңырат Саңғыл Қиясбек қызы Ибагүл өмірден өткеніне 15 жыл. Баламыз, бауырымыз руы Әлтеке дос Ахметжан немересі Ғайноллаұлы Елсияр өмірден өткеніне 20 жыл. Баламыз, бауырымыз руы Әлтеке дос Ахметжан немересі Ғабидоллаұлы Еламан өмірден өткеніне 6 жыл. Құрметті ағайын туыс бауырлар, құда жекжат, дос жарандар, әріптестер, көршілер, ауылдастар және барша көз көрген жамағат, сіздерді ардақты әкеміз, аяулы анамыз және қимас бауырларымыздың рухтарына бағышталған еске алу дастарханына шақырамыз. Өтетін күні 16 маусым 2024 жылы сағат 12:00-де. Мекен жайымыз Ақшатау кенті, Ақшатау мешіті. Ас берушілер Жукеновтар әулеті, Ахметжан тегі.